армысыздар тікелей эфирде жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Петропавл қаласындағы жылу электр орталығында болған апатқа байланысты жұмыс комиссиясы құрылды. Оның құрамына әкімдіктің төтенше жағдайлар министрлігінің және басқа да құзырлы ведомстволардың қызметкерлері, сондай-ақ аталған саланың жобалаушылары мен мамандары енген. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Facebook парақшасында жазды. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев өңір басшысы Құмар Ақсақаловтың апат салдарын жою туралы есебін тыңдады. Апаттан тұрғын үйлер мен қызметтік мекемелер жылусыз қалған болатын. Президент облыс орталығы мен басқа да елді мекендердің тұрғындарын тез арада жылумен қамтамасыз етуді тапсырды. Петропавлдағы жылу электр орталығындағы апат ауаның ластануына әсер еткен жоқ. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мәлімдеді. Апатқа қарағанда облыстағы экология департаментінің мамандары оқиға орнына барып, кәсіпорынның санитарлық қорғау аймағының шекарасында ауаны тексерген. Сондай-ақ Қазгидрометтің бақылау бекеттерінде де ауаның ластануы нормадан асып кеткен жағдай анықталған жоқ. Мониторингтік бақылау жұмыстары жалғасады. Петропавлдағы жылу электр орталығында болған апатқа қатысты сараптама тағайындалды. Қазір жоғалған жұмысшыны іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Жағдайды бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған осы өңірдегі меншікті тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Қайырлы күн, Мақпал. Армағайын, дәл қазір анықтағанымыздай іздестіріліп жатқан жұмысшының кім екені белгілі болды. Ол 84-ші жылы туған машинист, қараушы, әйел адам. Апат болған кезде ол қазандық цехіндегі шағын ғана бөлмесінде жалғыз болған. Ал мұржадан құлаған тас бөлшектері 1300 шаршы метрге құлаған. Қазір онда төтенше жағдайлар қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Құтқарушылардың айтуынша іздестіру жұмыстары өте қиын жағдайда жүріп жатқан секілді. Олар тас бөлшектерін тура қолдармен аршып, әйел адамды барынша іздеп жатыр. Әзірге басқа ақпарат жоқ, ал бұл құлаған мұржа соңғы рет 2016 жылы жөнделген, жоспар бойынша келесі жылы тағы да кезекті жөндеуден өтуі тиіс еді. Ал дәл қазір менің қасымда облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Айкенұлы тұр. Айкенұлы, айтып берсеңіз, басты сұрақ, қазір қала жылусыз қалмай ма? Жылу қазандықтары қалай істеп жатыр? Саламатсыздар. Өздеріңіз білетіндей, енді кеше мына осы жағдай болғанға дейін қалада осы ТЭЦ-та 4 қазандық жұмыс жасап тұрған болатын. Осы жағдай болғаннан кейін 2 қазандықтың жұмысын тоқтатуға тура келді. Бүгінгі өткен түнді 2 қазандықпен өткізіп шықтық. Таңертең тағы да бір қазандықты іске қостық. Қазір 4-ші қазандықты іске қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біраз уақыттан кейін ол да қосылатын болады. Сондықтан бүгін күннің соңына қарай бұрынғы кешегі жобалық температураға жетеміз бе деп отырмыз. Үйдегі мекемелердегі жылу режимдері қалпына келетін болады. Ал мұржа туралы айтып берсеңіз, тағы да құлауы мүмкін бе, ондай қауіп жоқ па? Енді мұржаның қазір оны зерттеуге манағы құтқару жұмыстары кедергі. Оның айналасындағы мана құлаған сынықтардың бәрін алып, содан кейін ғана жұмыс жасау керек. Оған тартылатын мамандарды анықтап, олардың келуін бұзылған нәрселерді алып тастағаннан кейін ғана жұмыстар басталатын болады. Әзірге сондай хабар бар бізде. Сұхбатыңызға рахмет. Айта кетейін, апатты құтқару жұмыстарына Нұр-Сұлтан қаласынан құтқарушылар да тартылған. Сонымен қатар бұл нысан стратегиялық, 60-шы жылдары салынған. Бұған дейін хабарлағанымыздай жылу қазандықтары тозған, мұржалар да тозған. Мендегі бар ақпарат осы. Әзірге Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айдарбек. Бізден бірге тікелей байланысқа шығып соңғы ақпараттармен бөліскен тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы.
Ал Карганды облысының Балқаш қаласында су құбырлары түгел ауыстырылады. Бұған дейін күнара апат болып, тұрғындар тәулік бойы сусыз отыратын. Енді ол бинеттен құтылатын күн алыс емес. Қала бойынша барлығы 124 шақырым ауыз су құбыры болса, соның 80% тосып кеткен. Кезең-кезең бойынша жаңартылмақ, биыл 25 шақырымы ауыстырылуы тиіс. Облыстық бюджеттен тиісті қаржы бөлінген. Жылы маусым аяқталған соң құрылыс жұмыстары басталады. Жоба 2024 жылы толық аяқталмақ. Изношенная, да, уже более 80%. Құбырлардың 80%-ден астамы әбден тозған, сондықтан жиі апат болады. Бірінші кезекте сол шіріп тұрған тұстарын ауыстырамыз. Жөндеу жұмыстары кезінде суды уақытша өшіруге тура келеді. Тұрғындар түсіністікпен қарайды деген ойдамыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыны өркендету және жергілікті жұрттың тұрмыс сапасын жақсарту менің айрықша назарымда. Алматыға арнайы барып, тұрғындарды әз Наурыз мерекесімен құттықтаған Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент алаңға жиналған алматылықтар алдында сөз сөйлеп, қаңтар оқиғасы кезінде қауіпке төтеп беріп, отан сүйгіштік танытқан тұрғындарға ризашылығын білдірді. Сондай-ақ президент алматылықтарды жақында жариялаған жолдауына қолдау білдіріп, онда айтылған реформаларды, яғни жаңа Қазақстанды бірге құруға шақырды. Алматы тәуелсіздігіміздің алтын бесігі, халқымызға қайта оралған ұлыс тойын мерекелеу осы қастерлі мекеннен басталды. Алматы Қазақ елінің рухани, мәдени және іскерлік орталығы, зиялы қауымның өнер, білім, ғылым, бизнес саласының өкілдері осында шоғырланған. Кешегі қаңтар оқиғалары кезінде алматылықтар зор қауіп-қатерге төтеп берді. Сын сағатта қала тұрғындары нағыз отаншылдықтың үлгісін көрсетті. Біз ауызбіршіліктің арқасында мемлекетімізді сақтап қалдық. Мен шаһарды қалпына келтіру үшін құзырлы органдарға нақты тапсырмалар бердім. Алматы өркендету және жергілікті жұрттың тұрмыс сапасын жақсарту менің айрықша назарымда. Алматылықтар ұлыстың ұлы күнін бәрі сән салтанатымен қарсы алып жатыр. Наурыз мерекесіне орай қалада 80-ден астам түрлі мәдени іс-шара өткізіледі. Қазір біздің алматылық әріптесіміз қаладағы Астана алаңынан тікелей эфирге қосылып, жағдайды баяндауға дайын. Қайырлы күн, Алмас. Наурыз мерекесіне байланысты ұйымдастырылған шаралар туралы толығырақ айтып берсеңіз. Саламатсыз әріптестер, армыз құрметті көрермен, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын ағайын. Наурыз ақтың молаятын, жарықтың ұзаратын, тіршіліктің жанданатын, өмірдің жаңғыратын, пейілдің түзелетін, көңілдің кеңейетін мезгіл әрине. Ендіше бұл ұлық мерекемізде бүгін Алматы қаласында, анығында Астана алаңында барша халық болып тойланып мерекеленіп жатыр. Осы салтанатты мерекеге орай Алматы қаласында Наурыз тойы 2 күн жалғасады. Бүгін бастамасы осы мерекеге байланысты қаламызда 80-ден астам мәдени іс-шаралар өткізіліп жатыр. Бүгін таңғы сағат 11-де басталған іс-шараға Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев арнайы келіп, барша қазақстандықтарды, соның ішінде алматылықтарды осы Наурыз мерекесімен құттықтады. Наурыз жақсылығымен келсін. Бүгін осы алаңның төңірегінде өнерпаздар, Қазақстан Республикасы эстрадасының жұлдыздары Роза Рымбаева, Әлібек Дінешев, Ардақ Балажанова, Ерлан Рысқалиев сияқты эстрада және дәстүрлі әннің қас майталман шеберлері әндерін шырқап, ел жұртқа керемет көңіл күй сыйлап жатыр. Әрине, Наурыз барша халыққа, елімізге ортақ береке. Елдің бүгінгі қуанышында шек жоқ. Қала тұрғындары бала шағасымен, туған туысқандарымен алаңға келіп, осындағы шын риясыз пейіл көңілдерін бір-біріне айтып құттықтап жатқан жайы бар. Ендіше осы ұлық мерекеміз жайында біздің бүгінгі студиядағы қонағымыз Қазақстан Республикасының халықаралық әдеби алаш сыйлығының лауреаты, белгілі ақын, публицист, ғалым ағамыз Темір Ғали Мұратбекұлы Көппаев ағамызды арнайы эфирге шақырдық. Ал Тем ағамына енді Наурыз мерекесі жайында өзіңіздің енді бір елге, жұртқа
bir тілегіңізді, тілегіңізді арнасаңыз аға. Рахмет көп. Ең әуелі мына ұлыстың ұлы күні, әз Наурыз мерекесі құтты болсын. Мына бүгін өзі мерекеге орай ауа райы да керемет болып, Алматының күні жайнап тұр. Осындай шуақты күнде үйде жатпайық деп немерелерімізді алып алаңға, мына Ару Алматының астана алаңына алып келіп едік. Осы жерде кереметті қуанышты көңіл күйге кезіп тұрмыз. Мына жиналып жатқан жадыраңқы жұрт, көңіл күйі көтеріңкі, билеп жатқан, кәдімгі ән салып жатқан барлық ұлттардың өкілдері осында жиналып, қуанышы қойнына сыймай бірін-бір құттықтап жатқан елді көріп, біздің де еңсеміз көтеріліп, көңілімізге қуаныш ұялап тұр. Енді өздеріңіз білесіздер ғой, біраздан бері осы қайғының қасіреті кішкене мына көңілді қайғының салмағы басып, еңсесін басып халықтың. Мына қаңтар оқиғасынан кейін кішкене еңсесі езіліп жүреді халықтың. Осындай Наурыз мерекесі келіп, әз Наурыз келіп, жаңа жылдың алғашқы күні мінекей барыс жылы келіп жатыр, Құда қаласа. Сол жаңағы езілген еңсесі халықтың көтерілсін. Осындай мерекелер халықты тұтастырады, біріктіреді, ынтымағын арттырады деп ойлаймын. Жалпы тек қана қазақ ұлты емес, бүкіл осы алаңға жиналып жатқан барлық ұлттардың халықтарының жүзінен күлкі көріп, мейірім көріп, бәріміз де қуанып тұрмыз. Шын мәнінде де Наурыз мерекесі бірліктің мерекесі, тірліктің мерекесі, ынтымақтың мерекесі. Міне соның куәсі болып тұрмыз. Бізбен бірге Алматыдағы мерекелік іс-шарадан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Алмас Сәдуақас. Хабарымызды жалғастырамыз. Шығыс өңірінің халқы да әз Наурызды қарсы алуда. Концерттік бағдарламалар ұйымдастырылып, игі дәстүр бойынша ақ дастархан жайылды. Тұрғындар Наурыз көже пісіріп, ұлттық үйлерін ұлттық стильде безендірді. Тілшіміз сөз алады. Мейрамға тап болдым. Мына жасалынған бұрыш өте жақсы, қазақи салт дәстүрді сақтаған. Әдемі қыздар не қазақ киіммен тұрған. Мына дастархандағы тағам біздің ұлттық тағамымыз. Барлықтарыңызды Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Қазірдің өзінде мерекенің лебі сезіліп тұр. Біз бұл мейрамды жақсы көреміз. Мына әсем киімдер жергілікті шеберлердің қолымен тігілген. Соңғы уақытта ұлттық киімдерге деген сұраныс артты. Гүлжавар Сабитова қазақтың ұлттық бас киім шебері. Бүгінгі күнге дейін мыңдаған тақия тігіп қана қоймай, тарихына да үңілген. Гүлжавар апай Абай Шәкәрім сияқты қазақтың дара тұлғалары киген тақиялар туралы да баяндады. Шеберлігімен болашақ келіндермен бөлісуді жөн көрген. Ата-бабамыз, бабамыздың дәстүрін жалғастыруымыз керек, ұрпаққа қалдыруымыз керек, үйретуіміз керек. Біз енді мен өзім апамнан үйренгім. Біздің апамыз Қания деген апам өте смер адам болған. Оның кейін әпкем Сәруар да өте смер. Осыны жалғастырып, енді әдемілеп, қазір мына енді жаңаша түрде осындай блёсткалар салып әдемілеп балаларға тігіп жатырмын. Мынау енді Абайдың, Абай атамыздың тақиясы. Абай атам бұл енді сырма тақия деп аталады екен. Наступает праздник Наурыз, день весеннего равноденствия. Мы решили украсить наш подъезд, чтобы люди почувствовали праздник. Әз Наурыз ортақ мереке. Ұлыстың ұлыс күні жұртшылық ұлт пен ұлысқа бөлінбейді. Өскемен тұрғындары мейрам қарсаңында көшелер мен аулаларын ұлттық стильде безендіруді дәстүрге айналдырған. Мерекеміз, наурыздарымыз құтты болсын. Өмірлеріміз ұзақ болсын. Барлығы өскеменіміз барлығы бақытты болсын. Карантиндік шектеу салдарынан әз Наурыз 2 жыл бойы ауқымды деңгейде тойланған жоқ. Бұл күндері артта қалды. Шығыс халқы көктемнің жарқын мерекесін кеңінен атап өтуге асық. Вячеслав Ветлугин, Ақмарал Есімханова және Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен. Наурызды Орталық Азия елдерімен қоса Анадолы жұрты да кеңінен атап өтеді. Халықаралық Түрксой ұйымының ұйытқысымен өткен шараға 15 мемлекеттен келген өнерпаздар атсалысты. Анкарадағы Наурыз тойына қатысқан меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттар қатысын.
Bauırlastır halkı Nauırızda ultaralık silastık ben tatuluk merkesi dep toylaydı. Men biyıl ulus'tan ulu künün Ankara'nın Yetimeskut Audan'dağı tırgımdar men toylap jürmün. Anadolu'dağı Nauırız toylau bizden ottan sekreu men temir balkıtu sekildi rəsimmen erekşelenedi. Türk jürtü ottan sekirip, bəle jaladan arınıp, jaña jılğa tap taza kiruudu maksat etedi. Türkiye'nin bas kalasındağı merekelik şara Türkü tarihi sayabağında ötti. Pandemiya sebepti 2 yıl qatarınan toylanbay kalan Nauırız toyuna kelüşilerden karası kalın boldı. Jinalgan jurt alakan aşıp, jaña jıldın berekeli boluğun tiledi. Aldın ala azirlengen ottan sekirip, balğa urup, töz soktu. Bir Türk geleneğidir. Orta Asya'dan beri gelmiş. Nauırız 3000 yıldan astam vaqttan beri toylanatın Türk'ünün Ortalık Asya'dan Anadolu'ğa jetken dasturlu merekesi. Köktemnin jarşısı degen mağına beredi. Halkpen osılay şeruletip toylaymız. Üyde bolsa ırpaqtarımızdın bul günnin kanday mağız degen tüsündüremiz. Дүбірлі дуан түркі тарихи мұражайында өткен концерттік бағдарламамен жалғасты. Халықаралық Тұрсой ұйымының ұйытқысымен өткен шараға 15 мемлекеттен келген өнерпаздармен мың құбыла би билесе, қоңыр дауысты әншілердің әуені тыңдарманның құлақ құрышын қандырды. Nevrit Türk'ün ve Türk dünyasının Türk'tün Türk'ü dünyasının töl merekesi. Babalarımızın bizge mura etken berekemin birliktin nişanı. Bugün osunda 15 memleketten gelgen önerpazlarmen qosa Ankaralıklar Nauırızda atap öttü. Osunda şaralarda uyumdastıru tarih aldında mağızdı borç dep bilemiz. Anadolu'dağı Nauırız toyu münimen şektelmeydi. Aldağı 10 gün boyu er türlü aymaqta az Nauırız toylanıp, merekelik şaralar ötpek. Al, Kalkaralık Tursu uyumunun ulus'tan ulu künne arnalgan merekelik tartuğu Bursa'da ötetin gala konsertpen öz märesine jetedi. Meruert Kanagat, Türkiye'den. Азия мықтылары Шучинскіде бас қосты. Ақмола облысында биатлоннан құрлықтық чемпионат өтті. Оған бас аяғы 100-ден аса спортшы жиналып, 10 күн бойы өзара мықтыны анықтады. Жас өспірімдер арасындағы аламан күтпеген нәтижелермен рекордтарға толы болды. Бас аяғы 26 медаль сарапқа салынған. Нәтижесінде жалпы есепте ұлттық құрама алдына жан салмады. Әсіресе Диас Омаров 2 алтын және 1 күміс пен 1 қола жеңіп алды. Ал қыздар арасында Мария Пальдяева 4 қашықтық бойынша үздік атанып, қоржынға 4 алтын салды. Жалпы тізімде Моңғолия спортшылары 2-ші, ал Қырғыз елінен келген құрама 3-ші орынға жайғасты. Жас өспірімдер мен жеткіншектер арасындағы чемпионат Наурыздың 10 мен 20-сы аралығында өтті. Бұл бәсеке алдағы әлем чемпионатына дайындық болып саналады. Яғни 2023 жылы дәл осы жерде дүниежүзілік доданы қабылдаймыз. Айта кету керек, Қазақстан өз тарихында алғаш рет осындай құрметке ие болды. Біздің ендігі мақсатымыз оған тыңғылықты дайындық жүргізіп, айтулы аламанды жоғары деңгейде ұйымдастыру. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Украина астанасында көп қабатты тұрғын үй атқыланып, 5 адам жарақат алды. Кей ақпарға қарағанда бомба 10 қабатты үйдің ауласына түсіп, ғимараттың кей бөліктері отқа оранған. Жарылыстан көп үйдің есік терезелері сынып қираған. Қаза тапқандар туралы ақпар жоқ. Өрт сөндірушілер жалынды сөндіріп, жапа шеккендерге көмек көрсетілген. Ал қала билігінің мәлімдеуінше, Украинада қарулы қақтығыс басталғалы Ресей әскерінің Киевті атқылауынан 228 адамы көз жұмған. Ешқандай дабыл соғылып ескерту болған жоқ. Мен ас үйден дәлізге шығып бара жатқан едім. Бір кезде жарылыс болып, артымнан қатты толқынды сездім. Қалай аман қалғанымды өзім де білмеймін. Әскери іс-қимылдар басталғалы Украинада халықтың 20%-ден астамы, яғни 10 миллион адам үй жайын тастап кетуге мәжбүр болған. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының босқындар ісі жөніндегі жоғарғы комиссар хабарлайды. Айта кетерлігі, бұл есепке өзге мемлекеттерге бас сауғалаған украиналықтармен қоса ел ішінде қоныс аударғандар да кіреді. Осы Біріккен Ұлттар Ұйымының мәліметіне сәйкес, шамамен бір ай ішінде Украинадан 3 миллион 400 мыңға жуық адам кетіп қалған. Оның 2 миллионнан астамы көрші Польша шекарасына асқан, тағы 1,5 миллионы Румынияға барған.
Грузияда жанармай бағасы шарықтап барады. Сарапшылар таңғалатын түкте жоқ дейді. Өйткені мемлекет мұнай өнімдерінің импортына толықтай тәуелді. Сөйтіп әлемдік нарықтағы бағалардың қымбаттауы Грузияға да әсер етпей қоймады. Жеке көлігі бар тұрғындар қазіргі жағдайда қоғамдық көлікпен қатынау да қалтаны қағады дейді. Себебі өткен айдан бері жол жүру ақысы 2 есе қымбаттаған. Жанармай құны көтерілсе болды, қалғанның бәрі де қымбаттайды деген сөз. Яғни ол өмір сүру деңгейіне әсер етеді. Бұл жағдай қанша уақытқа жалғасады екен, білмей отырмыз. Мамандар қазіргідей жағдайды бағаларды ұстап тұру үшін ең дұрысы акциз салығын төмендету дейді. Алайда ондай шешім салдарынан мемлекеттік бюджет миллиондаған лариден қағылуы мүмкін. Сондықтан сарапшылар әзірге акциз салығының төмендетілуі екіталай дейді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.